Әрине, халықаралық көрме алаңында ғана өзгелердің озығын көреміз деп отыру жарамайды. Техниканың тілін жетік меңгерген мемлекеттермен арадағы қарым-қатынасқа қарқын беру қажет. Мәселен, іргелес Қытай. Біздің біраз істе ілгері басуымызға олар себепкер бола алады. Өйткені соңғы дегеніңіздің барлығы солардың қолында. Бұл орайда Қазақ-Қытай байланысының басқаларға үлгі боларлықтай деңгейге жеткендігін ескерген жөн. Демек, бағытымызда бұрыстық жоқ. Аспан асты елінің басшысы Си Цзиньпиннің Астанаға жасаған осы жолғы сапарының қорытындысын саралай келе, оны да тарихи оқиға деп таныған дұрыс шығар. Себебін тілшіміздің сөзінен түсінерсіз. Бұл сапардың жөні де жолы да бөлек. Өйткені Қытай Халық Республикасының төрағасы Қазақстанға екі мақсатты көздеп келді. Бірі 25 жылдық дипломатиялық әріптестіктің кезекті жоспарын түзу. Екіншісі Шанхай ынтымақтастық ұйымының жиынына қатысу. «25 жылдан бері қос елдің қатынасы ұдайы дамып келеді. Жақын көршілердің сан саладағы әріптестігі әрленіп, байланысы бекіді. Мәселен, тек осы жылдың 1-90-ындағы тауар айналымы 2,1 миллиард долларға жеткен. Тек біздің экспорт 1,2 миллиард. Бұл көрсеткіштерге қарап, Қытайдың қазақстандық тауарларға қызығушылығын анық аңғаруға болады. Это ваш третий визит в нашу новую столицу, и мы в официальном порядке за последний календарный год встречаемся третий раз. Это говорит о самом высоком уровне сотрудничества между нашими странами. Наши встречи, наши доверительные отношения влияют на весь спектр отношений между нашими правительствами, министерствами, ведомствами. Отношения Китая и Казахстана – это образцовые межгосударственные отношения. У нас нет нерешенных вопросов. Любые вопросы, возникающие, решаются. Китай стал основным партнером Казахстана в экономике. По объему прямых иностранных инвестиций, выданных кредитов и совместных предприятий. Рас, екі елдің экономикалық байланысында қарқын бар. Қазақстанның қара алтын өндірісіндегі бірлескен жобалары сөзімнің маңызын айқындайды. Қос мемлекетке де пайдалы бұл іс алдағы уақытта жалғасын табады. Өйткені көрші елдің кәсіпкерлері келісімді тағы ұзартуға ынталы. За эти годы, когда мы с вами вместе работаем, поставлено более 100 миллионов тонн нефти через Казахстан, более 180 миллиардов кубометров газа. И товарооборот по китайским пограничным данным выросл 46%, по нашим данным 30%. И сейчас мы осуществляем, как мы договорились, перенос 51 предприятия в Казахстан. Уже 3 работает, по 6 идет работа, и дальше мы продолжаем. Идут работы по энергетике, транспорту, логистике. Особо хочу отметить вашу идею развития Великого Шелкового пути «Один путь, один пояс». Казахстан знает, что вы его объявили здесь у нас впервые, и мы активно поддержали. Сіз бір белдеу бір жол бастамасы осы Қазақстанда Назарбаев университетінде алғаш көтерілгендігі туралы әділ атап өттіңіз. 3 жылдан аса уақыттан кейін бұл бастама әлемдік қауымдастықтың үлкен қолдауына ие болғанда. Бұған біз жақын арада Бейжіңде көз жеткіздік. Бастама бүкіл әлемдік үрдіске сай келеді. Бұл негізінде экономикалық жаһандану, әлемдік ынтымаққа жауап беретін біздің ортақ бастамамыз. Қытай, Қазақстан, Еуропа бағытындағы контейнерлік тасымалда күн санап көбейіп келеді. Мәселен, биылғы қаңтар мен ақпандағы көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда 2,16 есеге көп. Казахстан, как и хотел, становится транзитным государством за счет торговли с Китаем. И вы знаете, что теперь от Тихого океана через Китай, Казахстан в Европу открыт путь. Это все благодаря, господин председатель, вашему огромному вниманию к казахстанско-китайским отношениям, постоянному отношению дружбы, отношению братства, которое китайский народ вы лично питаете к нам, за что я премного благодарен. Дағдарыс кезінде экономикалық өсімге қол жеткізу қос тараптың тілегі. Жаңғырған жібек жолы 21 ғасырда ғаламдық экономиканы тығырықтан шығаратын игі жолға айналуы бек мүмкін.
Тынық мұхиттан бастап Батыс Еуропаға дейінгі аралықты алып жатқан ұлан ғайыр кеңістіктің ортақ мұраты осы. Өйткені сауда-саттық экономиканың басты қозғалтқышы. Реализация двухстороннего плана интеграции в стратегический институт открывает новые возможности для наших обеих стран. Например, контейнерную перевозку по маршруту Китай, Казахстан, Европа сегодня демонстрирует устойчивую позитивную динамику и удваивается. От границы Китая через Казахстан проложена дорога северный маршрут, через переход станции Дружба на север через Россию в Европу, центральная железная дорога, которую мы провели через Жезказган, Каспийское море, и южный через Алмату, через Иран, Персидский залив. Мы уверены, что имеющий потенциал позволит достичь к 2020 году перевозки 2 миллионов контейнеров. Тұрақтылық болған жерде экономика өркен жаяды. Осыны ескерген көшбасшылар аймақтағы қауіпсіздік жайында сөз өтті. Аспан асты елінің басшысы Қазақстанның ядролық қарудан бас тарту бастамасын жоғары бағалап, өзгелерге үлгі боларлық іс екенін тағы бір еске салды. Ортақ мүдделерді бұдан да тиімді қарастыру керек. Жаһандық жергілікті қауіпсіздік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету қажет. Қытай Қазақстанның ядролық қарудың таратылмауы, халықтардың достығын арттыру саласындағы үлкен белсенді күшіне жоғары баға беріп отыр. Біз халықаралық істердегі Қазақстанның рөлінің өсуін, әсіресе 2017-2018 жылдардағы Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі тұрақты емес мүшелігін қолдаймыз. Үлкен жиын алдында қос ел қарым-қатынас қарқынын еселеді. Оннан аса құжатқа қол қойылды. Олар экономикадан бастап барлық саланы қамтиды. Енді осы жүйелі жоспар көршілес елдердің экономикасына көрік береді. Ақордадағы ресми кездесуден кейін Қазақстан мен Қытай басшылары Экспо 2017 көрме кешенін аралады. Си Цзиньпин қытайлық павильонға барып, шара кезінде жұрт назарына сұнылатын бағдарламамен танысты. Онда қытайлық ғалымдардың баламалы қуат өндірудегі тың жаңалықтары қойылған. Ізін ала мемлекеттер басшылары Қазақстан мен Қытай Еуразияның транзиттік көпірі атты телекөпірге қатысты. Китайская экспозиция на тему энергии будущего «Зеленый шелковый путь» является одной из самых крупных на этом экспо. КНР является мировым лидером в сфере возобновляемых источников энергии. Ваши планы по инвестированию в эту сферу порядка 360 миллиардов долларов до 2020 года является наиболее масштабным из всех стран. Уверен, что участие вашей страны в Экспо внесет свой весомый вклад в развитие технологий и культурных связей. Просим вас дать старт отправки поездов. Даем. Телекөпір барысында екі ел басшылары Ляньюнган портынан Қазақстан арқылы Орталық Азия мен Түркияға сапар шегетін жаңа контейнерлік пойыздардың жұмысына бастау берді. Темір жол Қорғас шығыс қақпасымен түйісетін болады. Транзиттік бағдарға тоқталсақ, пойыз Германияның Тильбург, Қытайдың Чэнду және Ташкент бағыты бойынша қатынайды. Жаңа жоба аясында алғаш рет қазақстандық Алтынкөл стансасының қуаты пайдаланылды. Дәл қазір трансеуразиялық жүк пойызының жолға шығуына куә болдық. Бұл тарихи сәт. Осы жоба Қытай және Қазақстанмен қатар бір белдеу бір жол бойында орналасқан мемлекеттердің көліктік логистикалық ықпалдастығын дамытып, жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Бүгінде біз жібек жолы мен теңіз жібек жолын байланыстырып отырмыз. Сегодня началась реализация двух важных проектов. Стартовали первые поезда с контейнерами из порта Ляньюнган на Центральную Азию в Турцию. Запущено контейнерное сообщение из сухого порта Сес-Каргос, восточные ворота в китайский город Чэнду. Это наглядный пример нашего эффективного сотрудничества в сопряжении программы «Экономический пояс шелкового пути» и «Нурлу-Жол». В планах наших достигнуть показателя 2 миллионов контейнеров перевозок в 2020 году. Это послужит экономическому росту, процветанию
наших стран и народов. Лянюнган порты мен Қорғас шығыс қақпасы арнайы экономикалық аймағын бірлесіп дамыту жөніндегі уағдаластыққа Қазақстан мен Қытай осы жылдың 15 мамырында қол қойған болатын. Қабылданған құжат негізінде қос өлкеде пайдалы іс ілгері басты. Осыдан ақ транзиттің әлеуетін арттыруға басымдық берген мемлекеттердің ерекше екпінін көреміз. Ғалым Кәлмен, Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.